Ирак, Ауғанстан және Сириядағы сергелдегінің бел ортасында әлі 400-ге жуық қазақстандық жүр. Олардың басым көпшілігі әйелдер. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері мәлімдеді. Соғыс оты өршіген аймаққа аттанған ел азаматтармен бірге 500-дей бала дүние дидарын көргелі бері үрей құшағында өмір сүріп келеді. Еске сала кетейік, елбасының тікелей тапсырмасы бойынша 5-6 қаңтар күндері құқық қорғау органдары мен сыртқы істер министрлігі жүргізген гуманитарлық операция сәтті аяқталған еді. Нәтижесінде Сириядан 47 қазақстандық қайтарылды. Елге оралғандардың 41-і оңалту орталығына жеткізілсе, 6 ер адам мен 1 әйелге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Әрине, енді жан-жақты толыққанды мәселелер бәрі жағынан және тексерілді, талқыланды. Енді көбісі және сұрақтар қояды, осы қайтарылған азаматтар жағынан қайдан қандай да бір қауіп бар ма жоқ па деп террористер жағынан, лаңкестер жағынан. Тағы да айтайын, ол жағынан бәрі тексерілді. Қазіргі таңда осы қайтарылған азаматтардың ішіндегі 6 ер кісі және 1 әйел кісіге кісілерінен үстінен қылмыстық істер қозғалынды. Осылар жайында және басқаларды қайтарылған азаматтар бойынша толық сол террористік әрекеттерге қатысы толығымен тексеріледі. Және егерде ондай жағдай дәлелденсе, әрине қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қақтығыс аймағында жүрген қазақстандықтарды қайтару жұмысы алдағы уақытта да жалғасады. Сириядағы отандастарымыздың ата-аналары таяу уақытта перзенттерімен жүздеседі деген сенімде. Солардың бірі Қарағанды облысы Сәтбаев қаласының тұрғыны Ботагөз Мақатова. Оның ұлы лаңкестердің арбауына еріп 2012 жылы Сирияға аттанған. Онда ақтөбелік бойжеткенмен отбасын құрып, 3 баланың әкесі атанады. Алайда Ботагөз ұлының 2016 жылы мерт болғанын естиді. Содан бері келіні мен 3 немересін елге қайтарудан заң келеді. Қазіргі көп әйелдер, балалар, басқа ұлттың әйелдер, балалар бар. Бәрі окруженияда, ойықтайын окруженияда соғыс болатыр ғой. Қазір енді бұлар толпамен шықты бұл жерден. Но бірақ әлі баратын жерге әлі жеткен жоқ. Өздері неттен отыр келемізде. Уже былтыр айтқан, енді пока ондай мүмкіндік болған жоқ алып келуге. Енді қазір олар енді ұяқта енді жағдай біліп отырсыз ғой, соғыс болып отырған соң өздері шығамыз деп бері қарай өздері ұмтылып келе жатыр. Ниетпен келеміз.